дамуы туралы мақала жазылды деген. Металлургия кендер мен құдықтардан металдар мен құрылықталардан алынатын өндіріс саласы. Металдар әр атом сайын келісіп жатыр. 14 түрлі жабдықтар мен машиналардың өңдеу стандартында космостық кемелерде қолы сағаттардың механизмдері міндетті түрде кездеседі. Ол бүгінгі күннің негізгі индустриясы. Қазақстан үшін қара металлургия екінші дүниежүзілік соғысынан кейінгі жылдар ғана пайда болған ауыр өнеркәсібі салыстырмалы түрдегі жаңа саласы. Қазақстанда шуайын болат бұйымдары иірімдеу және ферроқорытты өндіріледі. Қазақстан Республикасы 1993 жылдары арналған тау-кен металлургия кенін дамытудың тұрақты жұмыс істеуін және стратегиялық басымдылығын ғылыми-техникалық бағдарламасымен шағын және орта өндіріс құру жолымен қамтиды. Осындай өндірісті ұйымдастыру импорт бойынша шығынды бірқатар төмендетуге және жұмыс істеп тұрған базасында жаңа жұмыс орындарын құруға, осы өнімге ішкі қажеттілігін қамтамасыз ету. Металлургияның дамуы. Менделеев кестесіндегі элементтердің бәрі кездесетін қазақ жері қашанда қазба байлықтан кенде болған емес. Тастаулардың орнын машиналар мен техникалар алмастырған жаңа заманда да ел экономикасының басым бөлігін металлургия саласы құрып отыр. Қазіргі кезде еліміз түсті металлургия өндірісіне әлем бойынша жоғары көрсеткіш Назарбаев мақаласында айтып кеткен. Қаныш Сәтпаевтың есептеуі бойынша қола дәуірінде Жезқазғанда миллион тоннадай кен өндіріліп, одан 100 Қазіргі кезде қара металлургия өндірісі халық шаруашылығының барлық салаларының қажеттеріне пайдаланады. Минералдық шикізаттың ірі базасы бар Қазақстанда қара металлургияның аса маңызды Қазақстандағы металлургияның дамуы. Металлургия кеннен немесе басқа да металлдардан металл алу процестерін, сондай-ақ металл қорытпаларға, олардың химиялық құрамы мен құрылымын өзгерту арқылы қызметтік қасиеттер беру процестерін қамтитын саласы. Менің ойымша басқа елдермен салыстырмалы түрде қарасақ, Қазақстан еліндегі металлургия дамуы төмен болады, бірақ біздің қорғалу шоғырланған. Қорытындылай келсек, Қазақстан Республикасында металлургия саласының болашақта дамытса, осылардың негізінде және химия өнімдерін бұйымдар жасайды. Қазақстанда өндірілетін түсті металдар дүние жүзінің көрмелеріне қойылған. Қара металлургияның ферросплавтың Қазақстандағы металлургияның дамуы. Тойға Медина Ерболқызы, нөмір 36 гимназия, Алматы қаласы, Алмалы ауданы. Аннотация. Бұл ғылыми мақалада Қазақстан металлургиясы туралы болады. Яғни елдің халық шаруашылығының іргетасы екені жайлы және статистикалық деректерде кездесетін болады. Кілттік сөздер: металлургия, өңдеу өнеркәсібі, тау-кен өндіру, шикізат ресурсы және Қазақстан. Металлургия өнеркәсібі Қазақстан экономикасы жетекші саласы болып табылады. Қазақстанның негізгі ірі металлургиялық кәсіпорындары Қазақмыс корпорациясы ЖШС, Қазцинк, Арсенал Металл Теміртау, Кайстек, ЖШС тағы да басқалары. Жалпы Қазақстанда іс жүзінде барлық қажетті шикізат бар. Атап өте керемет жазған дүние. Жақсы, қалғандарыңыздың ұйымдарын барлығын дәптерден қарап көреміз, тексеріп беретін боламыз. Сабағымызды бастамас бұрын ақыл қалыптастыру үшін нейро жаттығулар жасап көрейік. Әр топтан бір оқушыдан жылдан өтеміз. Тез, қателеспей кім жасай алады екен? Бастайын ба? Жақсы. Жақсы. Ой. Хорошо. Нормально. Жақсы, рахмет. Жұмбақ бар екен. Осы тауып көрейік. Жер асты даңғылы көлігінің зулаған естіледі саңқылы дейді. Не екен сөйлем? Метро. Кімге көрейік? Жауабы метро. Өте тамаша. Рахмет. Суретте не бейнеленген? Метро. Метромен жүріп көрдіңіздер ма? Әрине. Екінші сұрақ, қалай бағалайсыздар? Мен жүріп көргенмін, және де суретін бағалайтын болсақ, метрода өте жақсы сурет болады. Ол себебі мысалы мынау қабырғаларда ол жерде мысалы станциялардың әрқайсысы жазылып тұрады, және де жаңадан келген түсінбей жатқан адамдардың барлығы оны көре отырып барлығын түсінеді деп ойлаймын. Жақсы. Метро бекеттерінің сәулетін қалай бағалайтын деген сұраққа жауап берсем, мен оны жақсы бағалаймын, себебі анықталған нақты жерлерге баратын болсақ,
мысалы жібек жолына тез баруға болады, бірақ бір кемшілік айтатын болсам, бұл барлық жерде жоқ. Метро, иә, кейбірде. Метромен жүріп көрдім, және де метро бекеттеріндегі әрбір детальдарға ерекше мән беруге болады. Оның әрқайсысы қазақилықты білдіреді. Мысалы қабырғаларындағы суреттерден біз Қаныш Сәтбаевтың суреттерін, сонымен қатар көрнекті ғалымдардың әдемі суреттерін көре аламыз, және сонымен қатар қазақи ойынды да байқаймыз. Ол біздің дәстүрімізге сай менталитетімізді көрсетеді деп ойлаймын. Қоңыр болса, онда ғарыш станциялары туралы жазылған, және жібек жолы болса, көптеген ою-өрнектер, және біздің қазақ екенімізді ұмытпау үшін метрода ою-өрнектер, қазақтың нақыштар бейнеленген. Және автобус, троллейбустардың артықшылығы ол 3 тілде айтылған. 3 тілде сосы керемет болып табылады. 3 тіл. Қазақстан бойынша Алматының метро бекеттерінің суреттері өте бірінші орында. Ол жерде мысалы жоғары деңгейде қойылған. Бүгінгі сабағымызға қандай қатысы бар екен? Біздің бүгінгі тақырыбымыз ерекшеліктерді талдау және белгілі бір тақырып аясында сөздерді іріктеп, түрлендіріп, талғаммен қолдану. Келесі бізде оқылым тапсырмасы. Кітаптарымызда да бар. Негізгі тапсырмая мәтінді оқып, құрылым мен рәсімделуін жанр ерекшеліктерін талдаңдар. Бірінші мәтінді оқып аларге 1 минут уақыт берейін сізге. Мәтінді оқып таныстырамыз. Қандай сөздер берілген, қандай сөздер кездескен барлығын білетін боламыз, иә? Ендеше бірінші тапсырма. Кроссворд әдісі арқылы мәтінде берілген сөздерді нақты берген қағаздың ішінен табамыз, иә? Да, терпеть, Где Москва? Когда кто-нибудь будете, скажите. Бірінші тапсырма сәтті аяқтадық. Ендеше соған бәрінен екінші тапсырма. Мәтінді оқып алдық, иә, соған байланысты мәтіннің құрылымы, мәтіннің рәсімделуі және жанрлық ерекшеліктерді талдайтын боламыз. Иә? Мәтіннің құрылымы Алматы қаласында метрополитен ашылуы, 1987 жылы метрополитен құрылысы басталуы, метрополитен қызметінің сипаттауы. Екіншісі бұл бізде рәсімделуі. Мәтін Алматы метросы жайлы, Алматы қаласының алғашқы метрополитен ашылуы және де оның дамуы туралы, және де жолаушыларға қызметі деген
сипатталуы туралы айтылған. Үшіншісі бізде жаңағы ерекшелігі. Бұл жерде мәтін ерекшеліктеріне тоқталып кететін болсақ, бұл жерде сандық деректер жазылған, 5 абзац тұрады, ресми ақпараттар және де ғылыми жанрда жазылған. Жақсы. Мәтіннің құрылымы жалпы мәтін пайымдау мәтіні болып табылады. Мәтіндер абзац жолдан тұрады және де санық мәліметтер қолданылады. Ресмилеуі әрбір абзацта нақты мәлімет берілген. Жалпы бірінші абзац Алматыда алғашқы метрополитен ашылған туралы жазылған. Алған Құрылымы мәтін пайымдау мәтіні болып табылады және кіріспе негізгі бөлім қосылған тұрады. Рәсімделуі метрополитен ашылу, метрополитен құрылысы, 9 бекеттері, метроның ұлттық құндылығы, жолаушыларға арналған ерекшеліктер және жанрлық ерекшеліктер, публицистикалық стиль жанры болып табылады. Мәтін құрылымы бұл мәтін пайымдау мәтіні болып табылады. Себебі мәтін негізгі деген сұрақтарға жауап береді. Мәтін рәсімделуі мәтін 5 абзацтан тұрады. Бірінші абзацта Алматы қаласындағы алғашқы метрополитен, екінші абзацта метрополитеннің құрылысы, үшінші абзацта метрополитеннің бекеттері, төртінші абзацта аялдаманы безендіру, бесінші абзацта метрополитен жолаушыларға қызметі туралы айтылады. Үшіншісі жанрлық ерекшелігі, бұл мәтін публицистикалық стильде жазылған, себебі терминдер мен нақты сандық деректер қолданылған. Дайынбыз ғой, бастай берейік. Аржан, Бірінші дәйексіз метро қаланың экологиялық ахуалын жақсартуға үлесін қосады. Расымен метрополитен 1988 жылы ашылып, еліміздің экологиялық дамуына зор ықпал етуде. Екіншісі дәйексіз жер асты сәнді солы әрі аялдамалы ұлттық ойы тереңдендірілген Қазақстан тарихи басшысының сыр-шерткен композициялық суреттер жер асты жолын безендірілген түскен. Түсіндіру оны тек қазақ халқының қандай екенін көрсету болып табылады. Ал мамандардың безендірілген себеп ол қазақ халқы үшін қалыптасқан себебі. 1988 жылдың 7 қыркүйегінде метрополитен құрылысы басталды. Түсіндірме өйткені кеңес одағының заңы бойынша тұрғындар саны 1 миллионнан асатын қалада жерасты жолын салу міндеттелген. Ал Алматы қаласы тұрғындарының саны 1981 жылы миллионнан асқаны жөнінде ресми жарияланды. Біз ұлттық ою-өрнектер түсіндірме мен бойынша метро Қазақстанның тарихи бұрынғысын шетсін композициялық суреттер жерасты жолын безендірген. Бұл біздің ұлттық құндылығымызды дәлелдейді. Абай Құнанбаев қазақтың ұлы ақынға тұрған құрмет көрсетілген. 7 қыркүйекте метрополитен құрылысы басталды. Метрополитен жолаушыларға күштер сағаты қызмет етеді. Адамға ыңғайлы транспорт түрі болып табылады. Оның құрылысы адамға анық тез бөлікке дейін жетуге көмек береді. Оның сыйымдылығы да адам мөлшерінің сыйымдылығына әкелді. Метрода жүргенде біз бір құндылықтарды көре аламыз. Қаланың экологиясын ахуалын жақсартуға, көлік мәдениетін қалыптастыруға зор ықпал етті. Түсіндірме метроның құрылысы көптеген мәселелерді шешуге жол ашқан еді. Сонымен қатар ұлттық салт-дәстүрлерімізді, құндылықтарды ұмытпауға ықпал етті. Түсіндірме Алматы метрополитен құрылысы 1988 жылы 7 қыркүйекте басталды. Дәйексіз Алматы қаласы тұрғындарының саны 1981 жылы миллионнан астам екені ресми ақпарат түрінде жарияланды. Түсіндірме Алматы қаласының тұрғындарының саны 1981 жылы миллионнан астам. Қаласында алғаш рет метрополитен ашылды. Ресми мәліметтерге қарағанда метро көлік кептелісін қысқартуға, қаланың экологиялық ахуалын жақсартуға, сондай-ақ көлік мәдениетінің қалыптасуға зор ықпал етпек. Мен бұл сөздермен толық келісемін. Себебі метролар олар электр тогы арқылы жүреді және олар атмосфераға ешқандай зиянды заттар шашпайды және ағын өтесімен көмектеседі, жерге тез көмектеседі. Жалпы Алматы метро әзірге 9 бекет бар. Олар Райымбек Батыр, Жібек жолы, Алмалы, Абай, Қоңыр. Жалпы дәйексөз Жібек жолы, Райымбек Батыр, Абай, Байқоңыр және тағы басқа адамдардың есімі. Ал түсіндірме ұлы адамдарға бекеттердің аттары қойылды. Жақсы. Бірінші дәйексөз ол пойыздың жылдамдығы 40 км/сағат жүру жиілігі 10-15 минут. Оны түсіндіретін болсам, бұл пойыздың тез жүруіне және бұл адамдардың кез келген жерге тез жетуіне әсер етеді.
әсер етеді. Екіншідегі сөз бұл қазіргі заманға саяр қатысы 4 вагоннан тұратын сыйымдылығы 940 адам пойыздар жолаушыларды тасымалдады. Түсіндіретін болсам, пойыздың сыйымдылығы үлкейді. Қағаздар таратқан боласың, иә? Ауыз парақтарды тарат. Сіне бірінге жазыңдар сол туралы. Мен, короче, поезд мен бірінші басына айтсам Сенің аласың. Кімдікі Аржандікі? Ана түрі. Я без сути пацан. Ой, что-то не Біздің тақырыбымыз Алматы метросының бекеттері туралы қала безендірілгенін жасау. Жалпы Алматы метросының 9 бекеті бар, бірақ біз тек қана алтынына тоқталып кетеміз. Соның бірі Алатау метросындағы бекетке тоқтала кетейін. Алатау Алматы метрополитенінің ар жолындағы станциясы. Ішкі жобаның идеясы бойынша Алатаудағы бекеті, жалпы бекеттің ішкі көрінісі жүз бақтан жасалған. Ұлттық ою-өрнекпен және де көшпенділерді тұрғысының көріністермен безендірілген. Көлемді медальондары мен приоритет плиткалармен балаларға жасалған. Біздің постерде мына жерде метробелге бейнеленген және де қазақтың ою-өрнектері және де Алматы метросы деген жазумен, мына жерде Қазақстан деген жазумен біз Қазақстанның осы метро арқылы ою-өрнектерімен, осы туристер мысалы ою-өрнектерді көрген кезде біздің осы Қазақстан жер екенімізді, осы біздің менталитетімізбен мақтанатын екенімізді, өзіміздің менталитетімізді, Қазақстанның өзіміздің мақтаныш жер екенімізді басқа елдерге мақтан ету керекпіз. Жақсы, өте керемет. Қазынасына кеткен шығым 166 миллиард теңге болған. Ұзындығы 8,156 шақырым, пойыз жылдың бір басынан екіншісіне дейін 10 метрден жетеді. Жүру жиілігі 6 метр болады және де Алатау Мұхтар Әуезов атындағы театр, Байқоңыр Абай Алмалы Жібек жолы және Райымбек Батыр деп бөлінеді. Бекеттері солай бөлінген, иә? Жақсы. Жалпы енді Алматы метрополитенінің тарихын айтып кететін болсақ, оның алғашқы бөлігі 2001 жылы 1 желтоқсанда ашылған болатын. Және кейінірек бұл бір метрополитені 17 метрополитенге дейін көбейді. Байқоңыр бекетіне тоқтала кетсек, ол Абай Байтұрсынова қиылысында орналасқан және қасында балаушылық атты кешені бар. Ол бекетте біз өзіміздің тарихымыз немесе ою-өрнектерімізді көре аламыз. Жолдағы жол бойындағы кептелістерді азайтқан болатын, бұл өртелген жағдайсы. Метрополитені Алматы қаласында салынып жатқан метрополитен жүйесі
1988 жылдың 7 қыркүйегінде метрополитен құрылысы басталды. 2011 жылы 1 желтоқсан ашылды. Метрополитенде 9 бекет бар. Олар Райымбек Батыр, Жібек жолы, Алмалы, Абай, Байқоңыр, Мұхтар Әуезов, Алатау, Сайран, Москва бекеттері. Жақсы. Бұл метродағы сәулет өнері біз Абай метро станциясында тоқталдық. Бұл жерде Абайдың суреті және де оның тасқа қашалған қара сөздері бар. Жақсы, өте керемет. Сәулет өнері әрбір метро бекеті өзінің атауына сай дизайны бар, яғни сәулет өнері. Ал аттары болса, ол Қазақстан біздің тарихымызда қалған ізін қалдырған адамдарға немесе белгілі оқиғаларға байланысты болады. Мысалға, ол Жібек жолы мен Абай станциясын алдық. Райымбек Батыр ұлы отан соғысының ардагері Бауыржан Момышұлы және де одан көп тағы басқа метро бекеттер бар. Әлихан айтып кеткендей, мысалы Мұхтар Әуезов станциясын алатын болсақ, онда Мұхтар Әуезовтің жазған нақыл сөздері, еңбектері жазылған. Сабағымызды бекітіп көрейікші. Назар Мазария, Динара Дамасай. Түркістан Сібір теміржолы қай ғасырда салынған? Түркістан Сібір теміржолы 20 ғасырдың 20 жылында салынған және сол жылы ол ірі құрылысқа жатқан. Иә. Сәтбаев жүзден басқа нені зерттеді? Қанат Сәтбаев жүзден басқа мыс кен орындарын зерттеді. Жақсы. Метроның қалай адамдар үшін қандай пайдасы бар? Атайын фильмде осы жердегі жол үстіндегі пробкаларды айтты және де жаңа келген туристерге үш тілде сөйлейтін остановкаларды жариялайды. Жақсы. Түркісіб